Канададағы халықаралық азаматтық авиация ұйымында Қазақстанның тұрақты өкілдігі ашылды. Еліміздің көлік министрі бастаған делегация Монреаль қаласында өткен 14-ші аэронавигациялық конференциясына қатысуда. Министр Марат Қарабаев шара аясында халықаралық авиация ұйымының бас хатшысы Куан Карлос Салазармен кездесіп басқару қызметтерін көрсету туралы келісімге қол қойды. Оның негізінде отандық авиациялық мекемелер ұйымының тәжірибесі мен ресурстарын пайдаланады. Сонымен қатар уағдаластық аясында халықаралық ұйым, азаматтық авиация мен әуежайларды жоспарлау секілді істерде Қазақстанның қажеттіліктеріне сай нақты ұсыныстар бере алады. We have seen a very rapid development. Қазақстанның азаматтық авиация саласы жақсы дамып келе жатыр. Бір кездері бірқатар сынақтарға тап болған еді. Алайда қысқа уақыт ішінде оны еңсеріп, эволюциялық даму қарқынын көрсетті. ИКАО бұл жетістікке өте қуанышты. Қазір Қазақстан азаматтық авиацияны дамыту бойынша тек аймақтық қана емес, жаһандық деңгейдегі жетекшілік айналды.